Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен шарлотка пирогын дайындаймыз. Әдеттегідей мен дайындап түсіріп үлгермедім. Бала-шаға жеп қойыпты. Өте дәмді болған. Жартысынан көбін женіп кеткен. Енді дәл осылай түсіріп тұрғаныма кешірім сұраймын. Каналымды жоғалтып алмау үшін маған тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Көріп тұрғандарыңыздай өте дәмді болып шықты, өте ерекше болып шықты. Ең алдымен 4 жұмыртқамызды салып, үстіне қантымызды салып, жақсылап көпіргенше миксердің көмегімен араластырып алатын боламыз. Жақсылап араластырып болдық. Енді ертілген сары майымызды қойып, тағы да миксердің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды електен өткізіп отырып, онымен қопсықшымызды салып, жақсылап араластырамыз. Енді ұсақтап туралған алмамызды салып, жақсылап лопатканың көмегімен немесе қасықтың көмегімен астынан үстіне қарай жақсылап араластырып аламыз. Біздің тестамыз дайын болды. Енді табамызға осылай салатын боламыз. Одан кейін 180 градуста 50-60 минутта пісіріп алатын боламыз. Өте жылдам тез пісетін пирогтардың бірі. Өте ерекше болып шықты. Каналымды жоғалтып алмау үшін маған тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Егер видео пайдалы болған болса, лайк басып қолдап кетуді ұмытпаңыз.